жүгіріп соңынан елестердің сәтін аңсап бітпейтін елек естім. Дүниен қолы боп өткен күндер енді маған маңызы емес дедім. Тұман ашылып ақиқат көрінгенде түсіндім, мен ешкіммен теңеспеспін. Алтын тақта жай бір белес, жан оянса бәрі де маңызды емес. Жоғалтудан қорықпа басталғанда шын бақыттың есігі ашылады екен. Елес емес, қолда барды қабылда құрал еттім. Енді мені ешбір тұсаулай алмас ешкім емес. Көз тоймайтын жылтырақ сыртқы кепеді, уақыт шіркін бәрінде елеп кетеді. Қос қолыңды босатқан сәттен бастап нағыз байлық өз-ақ іздеп келеді. Дүниені уыстап ұстамадың, еркін аққан өзіндей ақ іздеді. Бұл еркіндік жанымның жаңа демі, түсінгенге әлемнің ғажап емі. Көкірек көзі ашылған шамшырақтар тербетеді махаббатпенен жерді. Байланбаудың дәмін мен сезінгенде өмір маған өз құшағын ашқан еді. Көктен қарап өткенге күлімдеймін, сыртқы мақтау сындарға дірілдеймін. Өз арнасын тапқан бір ағыстайын, теңізіне асыққан бөлінбеймін. Жүрегімнің кегімде мәңгілік сыр, менен де ешіл өзияға үңілмеймін. Әрбір жанның оянса шіркін санасы, жоғалар еді-ау әлемнің тар таласы. Жарық шашып тұратын шамшырақтай, таза демін тыныстай, жайрамасы. Дүниенің дәмі де сәні де өтті, тәнім емес жаным бұл күйге жетті. Байланбаған еркін құс секілдімін, ішкі әлемім тапты нағыз мекенді. Сыртқы толқын соқса да шайқалмаймын, өзегімде тыныштық орнап кетті.